Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ғабит Соқпай журналист. Менің сұрағым инвестициялар және даму министрі Жеңіс Махмұтұлына. Министр мырза, қазір елімізде шетелдерден тартылатын инвестиция көлемі азайып барады. Бұл әлемдік тенденция ма? Әлде Қазақстан шетелдік инвесторларды тарту бойынша қызықтыру жұмыстарын дұрыс жүргізе алмай жатыр ма? Рахмет, сұрағыңызға көп рахмет. Я қазіргі соңғы 2 жылдың ішінде осындай жағдай туындаған. Расында тек қана Қазақстанда ондай тенденция емес. Дамыған елдерде, Европаның мемлекеттерінде осындай проблема бар. Соңғы 2 жылдың ішінде жалпы әлем бойынша инвестиция көлемі азайды. Соны ескеріп отырып, өткен 2015 жылы өкіметпен бірнеше қадамдар атқарылған. Оның біріншісі керек заңдарға өзгерістер енгізілген. Біріншіден ол салық саясаты, екіншіден миграция және визалық саясаты. Соның нәтижесі бірінші 90-дықтың соңында біз Қазақстанға келген шетелдік тікелей инвестициялардың көлемі 2 миллиард 700 миллион ақш доллар болды. Ол салыстырғанда өткен 2015 жылдың осындай бірінші 90-дықпен салыстырғанда 5 есе артық. Сондықтан өкіметтің өткен жылы өткізген жұмыстары нәтижесі дұрыс деп санаймын мен. Рахмет. Сізге рахмет. Келесі сұрақ егемен Қазақстан. Егемен Қазақстан. Аян Абдуали. Министр мырза, сізге сұрағым, сіз көбіне жаңа инвесторларға назар аударатыңыз. Ал бұрынғы жаңа қазіргі, яғни реинвесторлардың жаңа ынталандыру үшін қандай нелер шаралар жүргізіп жатыр? Осы туралы айта кетсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Бүгін өкіметтің отырысында баяндамамда осы мәселені мен көтергем. Жалпы 100% шетелдік инвестицияларды алсақ, оның 60% реинвестиция. Былай айтқанда, бұрын Қазақстанда істеген инвесторлар қайтадан инвестиция жасап жатыр Қазақстанның экономикасына. Қалған 40% ол жаңадан келген инвестиция. Сондықтан былай айтуға болады, Қазақстанда істеп жатқан шетел инвесторлар бізге сенеді, Қазақстанның экономикасына сеніп жатыр. Рахмет. Рахмет. Тағы да сұрақтар болады ма, құрметті әріптестер? Саламатсыздар ма, Қазақпарат агенттігі. Менің сұрағым Марат Құсайынов мырзаға болады. Жаңа бір баяндамаңыз айтып кеттіңіз, зейнетақы қорының 30 миллиард теңгесі қаржыландыру жобаларына бөлінеді деп, сол жөнінде толығырақ айтып кетсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Экспорт алдындағы және экспортты қаржыландыруды ынталандыру үшін ұлттық қордан 15 миллиард теңге көзделген. Осы 15 миллиардты жаңағы ұлттық қордан 15 миллиард қосымша осы пенсионлық фондтан 30 миллиард қосқанда 45 миллиард теңгені сол экспортты қолдауға көзделіп отыр. Осы бірінші қарашаға дейін осы бөлінген қаражаттардың бәрін толық игерілу көзделіп отыр. Рахмет. Добрый день. У меня вопрос к Карату Капаровичу. Скажите, пожалуйста, вот до конца августа глава государства поручил доложить о результатах земельной комиссии. Скажите, пожалуйста, каковы они и в каком формате теперь будет работать комиссия? И второй вопрос у меня по развитию тепличного хозяйства. В прошлом году было выделено на развитие этой сферы 2,9 миллиарда тенге. И каковы эффективности данного вложения? Спасибо. Спасибо за вопрос. Я думаю, по земельной комиссии, представителем земельной комиссии является заместитель премьер-министра, министр сельского хозяйства Мурзахметов. Я думаю, он находится здесь, поэтому вопросы более детально он скажет вам. По второму вопросу, да, ежегодно выделяются деньги на именно поддержку тепличных хозяйств. У нас четко определены регионы, где это именно производство, скажем, по закрытому грунту наиболее эффективно. И такие регионы, как Южно-Казахстанская, Джамбульская, Алматинская область и ряд регионов, которые ближе к центру, именно выделяются деньги в основном по линии Казагра, через лизинг и кредитование. И, надо сказать, ежегодно у нас увеличится площадь под закрытым грунтом или теплиц и идет насыщение рынка. Спасибо. Спасибо. Будут ли еще вопросы?
Да, у меня вопрос к Марату Аксиметовичу. Вот по сведениям некоторых аналитиков известно, что практически все регионы страны снизили свои отчисления в нацфонд. Скажите, пожалуйста, в чем причина и как это скажется на выделении дальнейших трансферов на строительство и реализацию инфраструктурных и государственных программ? Спасибо. Спасибо за вопрос. Я хотел бы отметить, что национальный фонд поступает средства только от предприятий нефтегазового сектора. Эти поступления подоходный корпоративный налог, ну и другие, которые связаны с нефтедобывающими предприятиями. При этом местные налоги, имеется в виду индивидуальный подоходный налог, социальный налог, они остаются в распоряжении акиматов. Поэтому акиматы или регионы поступления в национальный фонд не производят. Уменьшение поступлений в национальный фонд, ну, в первую очередь связано со снижением цен на нефть. Соответственно, уменьшается поступление корпоративного подоходного налога. Спасибо. Спасибо. Будут ли еще вопросы? Пожалуйста, представьтесь. Жазира Амантайқызы, Қазақ радиосынан. Менің сұрағым ауыл шаруашылық министрлігіне қойылғалы отыр. Мынау дизель отыны деп жатырмыз ғой, солярканың қымбаттауы. Біздің дәл қазіргі егін терім жиын уақытына сайып кес келіп отыр. Соның кедергісі болмай ма? Қалай сіздерде алдын ала жоспарланған, оның орнын толтыратын қандай да бір іс-шаралар бар ма? Және бүгінгі ақпаратқа байланысты экспоны зейнетақы қорынан экспоға ақша бөлінеді деген. Сол қаншалықты жауап берсеңіз, Марат Әпсеметұлына сұрақ. Мен уже айтып кеттім ғой, Нұрлы жол бағдарламасының аясында экспоға ақша неден зейнетақы қорынан бөлінген жоқ. Мен Нұрлы жол туралы айтып отырмын ғой. Сұрағыңызға де айтылды, 392 мың тонна жанармай осы ауылшаруашылықтар бөлініп жатыр. Жыл сайын осындай міне енді төмен бағамен бөлініп жатыр. Енді бағасы орташа Қазақстан бойынша ол баға 1 литрі 92 теңге орташа Қазақстан бойынша. Оны айту керек, қазір міне баға нарықты экономикада көбейтіліп жатыр. Орташа келгенде қазір міне қазмұнайгазының осындай АЗС-тарында ол 108-110 теңге, орташа неткенде 15-17% ол төмен. Міне шаруа қожалықтарына бөлінді, енді толық бөлінеді деп әкімде айтылды осында отырыста. Рахмет. Келесі сұрақ. Астана телеарнасы, менің сұрағым Жеңіс Махмұдұлына. Жаңа сіз айттыңыз, Қарағанды Астана жолы қашан аяқталады, құрылысы жөндеу күрделіде. Содан кейін ол жалпы Алматыға дейін созылады ғой. Сол қашан аяқталады, соны тоқталсаңыз, және осы жолдарды салу барысында бірнеше халықаралық қаржы ұйымдарынан қаражат алып отырмыз қарызға. Оларды қалай қайтарамыз, олардың қайтару үшін қаражат қайдан алынады? Қалай өтейсіздер, соны сұрайын деген. Рахмет. Бірінші сұрақ бойынша Астана Теміртау, Қарағанды емес, Астана Теміртау учаскі. Бұл жобаны біз осы жылдың соңына дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Оған қаражат бар. Жұмыстар план бойынша істелініп жатыр. Осы жылдың соңына дейін осы жолды біз іске тапсырамыз. Енді жалпы ары қарай Қарағандыдан Алматыға баратын жол ол екі қаржы институт арқылы істелінетін болады. Ол Европалық даму банкі және халықаралық банк. Ол екі банктен біз қарыз аламыз. Ол жоба 17-ші жылы біз бастасақ, 2020-21 жылы аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Ол ақшаны мемлекет қарызға алады, сосын 5 жылдан кейін 20 жылдың ішінде бюджет арқылы біз қайтарамыз. Ол былай айтқанда қарыздың проценті ол 2%-тен төмен. Рахмет. Рахмет. Тогда сұрақтар болады ма? Уважаемые коллеги, будут ли еще вопросы? Если вопросов больше нет, я благодарю вас за участие, а также благодарю особо наших гостей. На этом мы завершаем нашу работу. До скорых встреч.